тәулік бойы жаңалық тарататын 24 кезет арнасының ұжымы және мейірімділік сыйлатты еріктілер қозғалысымен өнер жұлдыздары бірлесіп елордада қайырымдылық жәрмеңкесін өткізіп жатыр. Одан түскен қаржы туысынан сау болып қалған үш бірдей бүлдіршінді емдеуге жұмсалмақ. Атап айтсақ, егіз туған Еламан мен Нариман Нұрмұхамед және 9 жасар Сабина Ахманашқа қаржылай қолдау көрсетіледі. Астанадағы мега сауда кешенінде өтіп жатқан шарада қолдан тоқылған заттар, зергерлік бұйымдар, суреттер мен тәтті тағамдар сатылуда. Қайырымдылық іске атсалысып, бүлдіршіндерге қол ұшын созған халықтың да қарасы қалың. Қайырымдылық жасасаң, қайырын өзің көресің демекші, әрбір сауатты істің қайтарымы болады. Сондықтан бастамашыл топ ел жұртты осы шараға қатысып, балғындарға қамқорлық жасауға шақырады. Жәрмеңке кешке дейін жалғасады, ал түс қайта өнер жұлдыздары келушілерге арнап әнмен шашу шашады. Біз ағайынды жүгінісіздер бүгін өзіміздің үлесімізді қосуға келдік. Бүгін өзіміздің өнерімізді көрсетеміз. Келіңіздер, көріңіздер. Ауруға шалдыққан балаларға көмектеріңізді, қол ұшын тигізулеріңізді сұраймыз.